Жеңілдетілген автонесиелеу бағдарламасының жаңа шарттары 15 мамырға дейін жарияланады. Ең негізгі өзгерістің бірі жаңа көлік алу үшін алғашқы жарна міндеттеледі, деді бүгін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі. Бұл ең әуелі бағдарламаны одан әрі жетілдірумен тығыз байланысты. Қазір ұлттық банктің базалық мөлшерлемесі 16%. Бұл жағдайда 4%-дық автонесие жақсы пайыздық мөлшерлеме. Сондықтан бұл бағдарлама айтарлықтай сәтті деуге келеді. Жаңадан қосылатын негізгі талаптардың бірі алғашқы жарна болды. Марат Қарабаев автонесиені айлығы жоғары адамдардан гөрі жалақысы белгілі бір шектен аспайтын азаматтарға беруді қарастырып жатқанында жеткізді. Қазіргі таңда 4%-мен көлік алуға өтініш беретін азаматтардың еңбек ақысы қанша теңгеден аспау керектігін есептеп талдау жүріп жатыр. Сонымен қатар қымбат көліктердің орнына сұранысқа ие халықтың қалтасы көтере алатын автомобиль маркалары қарастырылмақ. Бүгінге дейін револьверлік жүйе бойынша қорға 4 миллиард теңге жиналғанын екен. Сома 5 миллиард теңгеге жеткенде ғана бағдарлама қайта ашылады, деді министр.